Оралдық өрендердің жылдың төрт мезгілінде спортпен айналысуына мүмкіндік мол. Өткен демалыс күндері қалада үш бірдей спорттық алаң пайдалануға берілді. Егіс Самұрық Қазына Тараз әлеуметтік жобаларды дамыту қоры есебінен жүзеге асты. Оқушылар сарайы қысы жазы балалардан арылмайтын мекен. Спорттық алаңның осы маңда салынуы да сондықтан. Жаңа алаң спорттың бірнеше түрмен айналысуға ыңғайлы етіп жасалған. Мұнда ересектер футбол, волейбол ойнаса, кішкентай тұрғындар үшін арнайы әткеншектер қарастырылған. Бастысы жаңа орын қай-қайсының да көңілінен шығып отыр. Футболға ақжай қарамаса қатсамын. Маған футбол өзіме ұнайды, ол мен хоббиім. Осында керемет поле ашылған үшін қуаныштымын. Өте ыңғайлы поле. Үйіме жақын. Алаңды керекті құрал жабдықтармен қамтуға Самұрық Қазына Тараз әлеуметтік жобаларды дамыту қоры 20 миллион теңгедей қаражат жұмсаған. Дәл осындай балалар алаңқайы Тұңғыш Президент алаңы мен Матросов көшесінде ашылды. Соңғы екі жылда қалада осы тектес 25 спорттық алаң пайдалануға берілсе, соның 12-сіне аталмыш қор бастамашыл болды. Алдағы уақытта да бірнеше бірлескен жоба жүзеге аспақшы. 22 аула абаттандырылған болса, бұған жергілікті бюджеттен қаржы бөлініп, сонымен қатар 5 үлкен тынымбақ салынды. Біздер бұл компаниямен бірлесіп жұмыс атқаратын боламыз. Үлкен бір әлеуметтік жоба ойластырып жатырмыз. Бұл жаңағы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға, балаларға арналған орталық салу жоспарымыз да бар. Бұл өзіміздің программамыз бойынша, бұндай площадкалар 41-ін строить еттік бүкіл Қазақстан бойынша. Соның енді 12-сі бүгінгі таңда строить еттік бас Қазақстан облысында. Болашақта әлде де арғадай жалғастырамыз ол істерді. Елбасы әр жолдауында бұқаралық спортты дамытуға ерекше көңіл бөледі. 2020 жылға қарай спортпен шұғылданушы тұрғындар санын 30%-ға жеткізуді тапсырды. Сондықтан дене шынықтыру кешендерінің қолжетімділігін арттырып, салауатты өмір салтын насихаттау шаралары келешекте де жалғаса бермек. Назерке Тоғжан, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.